осы Абылайхан бабамыздың басына барып тас қойып келе жатқанда Сырым Абдрахманов деген жігіт келді. Зираттауға келген екен, сізбен сөйлестім, еще түсіріп алдым. Енді деген өзінше зираттап жүр ғой жігіт. Сол құрылтай құрып жатыр. Ол енді деген саясатты қозғап кетпесек мына жерде болмайды. Алдында сіз айтып кеттіңіз. Нұрсұлтан Әбішевич Назарбаевтың туралы, біздің елбасы туралы неге түскен жаңағы ақпарат. Бір аяғы көрде, бір аяғы түрде жатыр деп. Яғни ол адам өлі мен тірінің арасында. Бірақ енді екі ай болмады, енді деген маған бір кісілерде хабарласты, енді олардан келіп, өзгеріп келеді, өткен деген рухани оянды деген сияқты аңғайтты да. Күттік қой, біраз күттік, екі ай болды, көрінбеді, бірақ келіп, енді ешқандай өзгермеген өз дәлелдеп берді. Екі сиырды бағып, күн көресі деген енді ол соның дәлелі ғой. Өкінішке орай ол кісі өзгермеді аға. Жоқ, өзгерген. Оның өзгерген себебі енді ол бірақ ақыл жетпей тұр да. Өзгерген себебі ол түсініп отыр. Мына арабтың шейхменен кездескенде айтты. Кезінде мен осы әңгімені естідім, Нұрсұлтанға айттым, менің өкінішім араб халқын мен жалқау болдым деп та. Мына еңбексіз болдым араб халқын. Мына мұнайдың бір деп сол Нұрсұлтанға да кеңес берген екен, сен абай бол деп. Мына мұнайдың ақшасын бөлек бір қорғап жинаған себебі, сен абай бол, халыққа еңбек етуді үйрену керек деп. Осыны Абылайхан атамыз өкініп кеткен екен да. Кезінде мен де мына қос қазақ мал бағудан басқаны білмейді, әбден сондай жалқаулыққа түсіп алып, мен мына орыстарды мен келісім жасап, соның мұжықтарын мына Көкшетауға келіп орналастым, егін салуды үйренсін деп едім депті орыстардың. Сонда да оны меңгермеді. Бұның арты не болады деп, мен жер емшегін емізе алмадым, мына қалды ма деп. Сондай мына өнерді бейімдеуді деп Абылайхан атамыз армандап кеткенде, мен тек соғыспен жүріп көп нәрсені жоғалтып алған екенмін, тек мына жерді қорғаймын деп жүріп деп. Біз бірде бір жерді ана басқа мемлекеттің бергізбедім, бірақ мен халқымды аздырып алдым деп. Сол сияқты мына Нұрсұлтанда түсінген шығар, халықтың ішінде еңбексіз азғындаған, сонан айтқан сөзінде мән бар, ең болмаса еңбек ет, сендер жаңағы екі сиыр, енді басқаша айталмайды да ол енді. Екі сиыр ол баста, бұл ақыл баста ауыл шаруашылығын құртпай тұрғандай керек еді. Ауыл шаруашылығын бәрін қалалық қыламын, бәрін не болды да, ол кезінде сынады. Астананы менде жазған, Астананы салды да, бірақ біз ана орыстардан үйрену керек еді. Москваны салған, Москваның маңы бәрі саяжайлар ғой. Қазір енді ауыл ауылға айналып кетті. Сөйтіп мына еңбекке бейімдеді. Бұрын орыс кеңес үкіметін тұрған кезде Алматының маңы бәрі саяжай тұғын. Жүріп демалыс күнде, мейлі ол қайда, қандай жерде істейтін, мейлі ол ғалым болсын, ол академик болсын, ол барып бір шамалы жерге еңбек ететін. Соған бір әйтеуір бір емес салатын сол жерге берген жеріне. Осындай астананың қасында осындай саяжайлар болу керек еді, халық елге еңбек ету керек. Біз қазір тек дайынға үйреніп алдық та. Қазір жағдайда егер де жаңа Сырымның сөзіне келеміз, ол айтып жатыр ғой, енді қалай да мынау кедейліктен құтқару керек, билікті ауыстыру керек, мына қаражаттардың бәрін орнымен жұмсалу керек, халық кәдімгі еуропалық сияқты өмір сүру керек. Осылардың бәрі жалған нәрсе да. Онан ештеңе болмайды. Мейлі Назарбаев өзгерсін, орнына Тоқаев келді, әйтеуір ол да бірден түзеткісі келіп жатыр ғой. Басқасы келіп ертең ана партия болсын келіп, мейлі Әблязов келер, онан түк өзгермейді. Себебі не? Онан да жаманға түсеміз. Себебі қазіргі жағдайда бізге Алла тағала мүмкіндік беріп тұр. Әркім өзін түзеу керек, ізделу керек, рухани мына ояну керек. Әркім өзінің рухани отбасында кедейлігін жою керек, әркім өзінің мына тағдырын түзеу керек дегенге бізге мүмкіндік беріп тұр. Ал егер де біз осыған берген мүмкіндік пайдаланмайтын болсақ, онда апаттар пайда болады. Жер сілкінеді, қаншама халық қырылады, су апаты болады. Осындай апаттар пайда болған кезде халық сол кезде тіптен бәрін ұмытып басымен қайғы болып кетеді да. Ал қазір енді қаншама халық осы жол таба алмай қиналып жатыр, не істерін білмей жатыр, шында тығырыққа тіреліп жатыр. Енді 5-6 айдан кейін халық осындай жағдай көбейеді. Біреуі мешітке жүгіреді, біреуі барып әулиенбегілерді аралап кетеді. Осындай біреулер ана ауруынан жазыламын деп бар ақшасын шашып шетелге әйтеуір доллар жағылып кетеді да дәрігерлерді. Біз осындайға келдік қазір, оған
бірақ осынған Алла Тағала берген бізге мүмкіндікті пайдаланудың орнына біз керісінше қалай да мына дүние тіршілігін арқылы біз соған жеңеміз деп. Егер де біз мақұл дүние тіршілігін түзейік, бәріміз осында арабтар сияқты біз мұқтаж болмай балаларымызға кассымызға осы 10,000 доллардан салып тұрсын, бірақ соны бала туу көбейе ме? Сонан сенің балаң текті болып қалады ма? Ертең сенің балаң қалай өсетін көзің жете ме? Сенің балаң ертең қыршынынан қырыққа жетпей, қыршынын қимай құдай алмайтын көзің жете ме? Біз осыған ешқандай ойланып жатқан жоқпыз да. Бәріміз өзіміз басымыз ойлау, біз ұрпақты ойлау дегенді мүлде ұмыттық қазір. Бәріміздің ойымыз тек қана дүние. Бірақ осыны енді құдай қазақ халқына қаласа да, қаламаса да, ертең біз бәріміз осыған келеміз. Бірақ енді бұл жерде мынандай жағдай керек. Бізге ел биліктің көмегі міндетті керек. Бізге мына білімді қауым көзқарасы керек. Бізге мынау осындай сырым сияқты сондай азаматтардың дүниені емес, мына қалыпты қалай рухани мен оған да түсіндіріп айттым да, ал сен қалыпты мына рухани оятпай, қазіргі жағдайда қалып тұтынушы сен оны қанша ол билікті өзгерткенмен де ештеңе өзгермейді. Өзгеру мүмкін емес, өйткені құдайсыз қурай сынбайды. Біз қазір халықты мына ақыл ғылымға келтіруіміз керек. Біз балдарымызға қалай тәрбие беру жағын ойлану керек та. Біз қазір егер де осыны түсінген адам қалада бүйтіп жүрмейді, қаша кетті оны ауылда, мен ұрпағым сақтау үшін мал бағып отырған әлдеқайда жүз есе артық деп. Кез келген пайдалы, өйткені сен балаңа шамалда осы жерге жақындатасың ғой. Ана мал бағу деген табиғатпенен араласады ғой, таза тамақ жейді ғой. Қазір соны қаша кетті, бірақ біз осының бәрін жоғалтып алды. Бізге қазір қалайда ана жерден шыққан мұнайдың ақшасы керек, мынауы керек, бізге үйіміз бәрі дұрыс па, бір бірімізден артық болсақ болды дейді. Ұрпақ туралы біз қалай ұлт болып қалыптасамыз, енді ұлттығымыз бар, жанымыз не болады дегенге ешкім қазір ойланып жатқан жоқ та. Адамдар түсінбейді, басына алтын құйса да адам бақытты болмайды. Бақыт болмайды, бақытсыздық ол адамның өзінде тұр ғой. Ана төрелердің ұрпақтары ең болмаса бір 30 жиналып, бір сиыр сойып ана жерге барып, бізде бұл жерде Абылай хан атамыз болмағанмен де соның мүмкін жаңағы біздің аналарымыз жатқан шығар, мүмкін біздің осында жатқан шығар, бекерден бекер емес деп кім бар деп сиыр сойып сол ниеттен жатып аянаса болар еді ғой, көрсетер еді ғой кім барын деп. Міне осында қазақтың қарапайым дәстүрін орындауға жоқ мұрын, оны қалай төре деп айтасың? Төре емес олар, төрелік жоқ, жоғалтып алған. Ал енді қазақтың қасындай мына қожа деген жанға қожалық қой. Мен қожамын дейді, қожаның тараған ұрымын дейді. Жанның бәрі жоғалып, оның қалай халық жанын таба алмай жатқан кезде осыны енді жол көрсеткен қожа қайда сонда? Қожа да жоқ мінекей. Сөйтіп отырып енді бүкіл қазір орта топ, Құранды ашқан сендер орта топ болдым деген бүкіл тарихты ақтаратын болсақ, айналып келгенде Ыбырайым пайғамбар біздің атамыз ғой. Енді Жақып пайғамбар мына жерде бүкіл еврейдің өзі бізден тараған сол отырар кітапханасы тұр. Шыңғысхан деген осы өзіміздің әлемді осындай тәртіпке келтірген өзінің бабамыз, соны мақтаныш қылудың орнында керінше соны қалай да соған жеткізбеудің амалын мына Назарбаевтан бастап соны ұйымдастырып отыр да. Бұл ата жол дегенді шығармау керек. Сонда осыны кім істеп отыр? Сонда өзіміздің туысқандарымыз істеп отыр. Сонда ол біздің ұрпағымызға, біздің қазақтың мемлекет болып тұруына, біз әлем алдында танылуға нәрсе, соны ана боқтап отқан жастар. Ол қайыққа барады дейтін сонда бүгін. Соны боқтап отырсаң, сендер басқапты білмедіңдер деп. Оның бәрі не деген осындай зұлымдық емес па? Енді осыдан кейін тағы біз айтамын, біз қазақ мемлекет болып, мына жер байлықтарының бәрі ол біздікі, біз жақсы болып тұрамыз дейді, біз соған лайықпыз дейді. Сен жер ананың, өзінің туған жеріңнің төл ұрған сен ұрпағы бола алмай жүріп, сен сол байлыққа қалай мирас боласың? Сен балаңды тәрбие алмай жүрсің, ана қызыңның етегін жабуға жоқсың, қызыңның шашын жайылып көшеге шығарып жүрсің, жерге жұртқа ақыл айтып отырсың. Біз қазақ ұлты мынандай болды, тілді өзгертуіміз керек, біз соның керемет болған. Сен өзіңнің тағдырыңды көре алмай жүрсің ғой, өзіңнің болашағың қайда баратқанын. Мені осыны өз басымнан өтті, сөйтсем анадан пәтуа деген бар. Мен осында жүріп қызыма көріп ана шалбар киімін ұнатпаймын, шашын қиғанын ұнатпаймын, қасында үйге келсе ұрсатын папа менен нелеуеш дейтін. Мен неге бұндай болмайды деп сол кезде айтқан, қызым байға тиесің, бала туасың, сол кезде көресің шешең ба мен ба жақсы өтім деп. Сонда кейіннен сөйтсем мен өзімді жоқ екен да. Мен ол кезде дәрет дегенді білген жоқпын, мен ол кезде намаз дегенді білген жоқпын, жалаңбас жүретінмін, бірақ өзімше әділ
бірақ сол қазіргі ол жындық. Әділдік болу керек, көшеде жүрген кезде ана шалдың жағасынан, сен шалдың жағасын деп автобустан шоқырмен төбелескен уақыттарым болды. Сен ана шалға неге ана артық әңгіме айтасың деп. Солай өзімше бір керемет азаматтың жүрімді сөйтсем мен ешкім емес екенмін да, оны Құдай түзеді. Шынында қызым ауру бала туды, сондай дәрігерлердің семьясына барды. Сөйтіп жүрген кезде мен ата жолына келіп үлгердім. Мінекей аруақтар дем салып, сау бала қазір зіңгітте азамат болды да. Сол кезде айтқан мен Құдағайға, Құдағай, қыз бізден кетті, сендерге жет. Енді бала ауру туатын болса, мен сенен көремін деп. Осындай жағдай болған. Енді, иә, оның бәрі енді қорыс, сөйтіп жүргенде қызымыз күйеуге тиген кезде, мен ана осындай бір жашы арақ дайындап қойдым, кастерім жоқ барам деп Құдамыз хабар айтты. Сол жерде содырып, сонда мен бүкіл айқайындарымды соқтым. Неге? Мен қазақтың дәстүрін ұстану керек. Кешірім сұрап келсін, өзің жолыңмен келсін деп. Болмағаннан кейін сен айттың, онда қызымыз қайтарып бересің деді. Ақыр сөйтсем, сол Құдамыз сөйтіп жүріп, бір ақын өзі, сол ақын әлі жүр ғой, сол ақынға өлең жазып, мен оны өзім оқыдым. Осындай бір жаңағы бір жындыға, бір кедей бишараға сөйтіп, соның қызын алдық дегендей қылып, мысқылдап жазыпты, сол ақынды мен білемін қазір. Осындай уақыттардан өттік, сонда соның не үшін содан ғана түзу болды. Оны мен Құдам да, қызым да, ағайындар жамандық көрген жоқ, қайта өсіп өнді ғой. Тағдыр тоқтаттырған сол тұқымға бар, қайта соның тағдырларын түзеуге септігі тиді. Бұны неге айтып отырмын? Солардың әрқайсысының басында тұр ғой. Біреу ұлы сұрып отыр, біреу қыз сұрап отыр. Сен қазір ұл қыз сұрап отырсың, сондай жағдай сенің басыңа келмейтін деп кім айтырмын? Міне, өтіп отырсың, сондықтан сен әуелі өзің түзеуің керек. Мінеге, әуелі өзің түземейтін болсаң, сенің аузыңда пәтуа болмайды. Қалай да сен соқсың керек. Сондықтан мына ақыретті, болашақты ойлау, ол әркімнің қолынан айтып отыр. Сен де айтып отырсаң, жетеден хабар бар, сосын осындай болдың. Ал қалғандарын кәріп отырғаннан көбісі жетесіз ғой. Қанша айтқанмен үстімен жоқ, сен не айтып отырсың дейді да, біз еуропалық осындай ұлт барамыз дейді. Енді қазір айтып отыр, анау дейді, анау Бауыржан атамыздың келіні Зейнеп деген айтты, біздің қазақта деген дейді, тек қана тақия киген, анау орамал тартпаған қыздар, осылай жүрген соған шуылдап бәрі сөйтіп отыр да, қазақтың сонда ұлтын қалыптастырған қайдан толды деген біз ұмытқан қазақта мінеге санаулы ғана әулиебилер, санаулы ғана осы төрелер, қожалар, осылардың жанынан біз қайттан тараймыз. Біз анау қалай мысалы жеткенін қазіргі уақытта ертең, сонымен жазады, ертең 100 жылдан кейін айтады, біздің аталарымыз, біздің аналарымыз көртін ашып, көшеде жүрген екен, шашын жайып, біз сонан қазақ сондай болған екен деп. Жоқ, олар қазақтар ғой. Осы заман туралы айта ма? Осы заман туралы 100 жылдан кейін айтады. Бізде дейді анау деген ақын жазушыларымыз жалаңбас жүріп осындай кетті болған екен дейді. Жоқ, онан емес. Олардың ұрпағы да бәрі де үш атадан кейін жойылады. Ол мына сендерден тарайды. Қазір дінді ізденіп жүрген, ата дәстүрін ұстанып жүрген аз ғана 100 мың қазақтан тарайды. Қалғандары ол қалай болса әйтеуір жоғалады. Ол Алланың үкімі.